жариясы Дастан Бірсәлім. Қасым Жомарт Тоқаевтың атына ұлық мереке тәуелсіздік күніне орай шет мемлекеттердің басшылары мен халықаралық ұйым жетекшілерінен құттықтау хаттар келіп жатыр. Ақжарма тілегін Өзбекстан президенті Шавкат Мирзиёев жолдады. Ол еліміздің халықаралық аренадағы абыройы мен беделі артып келе жатқанын атап өткен. Қырғызстан президенті Садыр Жапаров жаңа Қазақстан құру жолындағы қолға алынған жұмыстарды жоғары бағалайтынын жеткізген. Тәжікстан президенті Эмомали Рахмон барша қазақ халқына бейбітшілік және бақ-береке тілеген. Ал Түркменстан президенті Сердар Бердімұхамедов халықтарымызды ғасырлар бойғы достық пен тату көршілік байланыстыратынын атап өткен. Құттықтау жеделхатын Біріккен Араб Әмірліктері, Сауд Арабиясы, Индонезия, Хорватия және басқа да мемлекеттердің басшылары жолдады. Франция президенті Эммануэл Макронның елімізге сапары мәдени ынтымақтастыққа да тың серпін берді. Қос ел басшыларының кездесуінен кейін екі мемлекеттің осы саладағы байланысы артты. Францияның әлемге әйгілі Гиме музейі қазақ мәдениетінің жауһарларына арналған көрме ұйымдастыруды ұсынды. Бұл туралы мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаеваның Париждегі музей басшылығымен кездесуі кезінде белгілі болды. Мұражай Азия елдерінің мәдениетімен байланысты құнды мұраларға өте бай. Мұнда Қазақстанға қатысты бірегей жәдігерлерді де кездестіруге болады. Музей басшылығы енді келушілердің қызығушылығын ескере отырып, еліміздің мәдениеті мен тарихына арналған маңызды экспонаттарды көпшілікке көрсетпек. Әдетте мұндай іс-шараны ұйымдастыруға көп жыл кетеді. Бірақ француз тарапы Қазақстанға арналған көрмені Париж халқына келер жылы ұсынуға ниетті. Европа халықтары, әсіресе француздар кезінде Ұлы Жібек жолының бір бөлігі болған бұл аймақтың маңыздылығын енді түсініп жатыр. Бұл шығыс пен батыстың, оңтүстік пен солтүстіктің мәдениеттері тоғысқан өңір болғаны бәрін аян. Міне осы себепті Қазақстанның әлем тарихындағы айшықты орны туралы дәріптеп, жұртты онымен таныстыру өте маңызды. Бүгін мерекеге орай алматылықтар ел егемендігінің символы тәуелсіздік монументіне гүл қойды. Салтанатты шараға қала әкімі Ерболат Досаев, соғыс ардагерлері мен желтоқсаншылар қатысты. Алматы облыстық гарнизонының әскери қызметшілері республика алаңынан салтанатты түрде жүріп өтті. Содан кейін желтоқсан құрбандарын бір минуттық үнсіздікпен еске алды. Жиын соңында Алматы облыстық гарнизонының әскери үрмелі аспаптар оркестрі мен сарбаздар мемлекеттік әнұранды орындады. Бүкіл қазақстандықтарды, бүкіл қазақ жұртын, басқа да ұлттардың бәрін бүгінгі тәуелсіздік мерекесімен мен құттықтаймын. Осында келіп бүгін бас иіп, қол жайған, Құран оқып, қол жайғандардың бәріне алғысымды білдіремін. Мына жастар көбірек келсе екен осы алаңға кеп, қолдарын жайып, сол өмірден өтіп кеткен боздақтарды еске алу бізде ұмытылмаса екен. Ал Талдықорғанда желтоқсан оқиғасына арналған ескерткіш орнатылады. Ол келер жылы республика күні қарсаңында ашылады. Бұл туралы желтоқсаншыларды марапаттау іс-шарасына қатысқан Жетісу облысының әкімі Бейбіт Исабаев мәлімдеді. Осы өңірдегі тілшіміз Ардақ Айбарлы толығырақ әңгімелеп береді. Жетісу облысындағы желтоқсаншылардың бірі Кербұлақ ауданының тұрғыны Мария Рысбекова. Ол 1986 жылы Алматы қаласындағы жаңалығынға шыққан жастарға қолдау білдіріп, Талдықорғандағы толқуды ұйымдастырған үшін қудалау көрген. Жастарды қолдайық, бізде олар таяқ жеп ана жақта азап шегіп атқанда біз бекер қарап отырмайық деген үндеу салған. Ертесіне бүткіл қала жастары алаңға шығып келе жатты. 1986 жылы көптеген қазақ жастары азаттық жолында жанын қиды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев бұл тұрғыда 16 желтоқсан тәуелсіздік алуға зор үлес қосқан ұлттық батырларымызға тағзым күні ретінде аталып өтуі керек деген болатын. Астанада тәуелсіздіктің 30 жылдығы қарсаңында президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев өте үлкен мағыналы сөз айтты. Сонда ол кісі айтты, мына желтоқсан оқиғасына біз өкінішке орай деді, әлі күнге дейін толық саяси баға берілген жоқ. Бұл бұрын соңды айтылмаған. 37 жылдан бері аңсап жүрген ескерткішіміз Құдай қаласа 24 жылы бой көтереді осы Талдықорған қаласында. Сонымен қатар біз осы жылы 90 адам курортқа бар демалып қайтты. Жетісулық желтоқсаншылардың шипажайда тынығып қайту үшін жергілікті бюджеттен 12 миллион теңге бөлінген. Қазір олардың қаладағы емханаларда тегін қызмет алуы, сонымен қатар қоғамдық көліктерде тегін жүріп тұруы сияқты мәселелер қызу талқыланып жатыр. Болашақта Талдықорғанда желтоқсаншылар саябағы ашылатынын да айта кетейік. Ардақ Айбарлы, Қуаныш Түргенбаев, 24 KZ, Жетісу облысынан.
Қазақтың талай өрімдей қыз жігіттерінің тағдырына балта шапқан ызғарлы жел 90 көтерілісіне биыл 37 жыл. Ұлттың намысын қорғаған жастар сол кездегі билікке қазақ халқын қазақ басқарсын деген тілегін жеткізу үшін алаңға шыққан еді. Алайда қара көздердің талабы табанға тапталып, бейбіт шерудің соңы қан төгіске ұласты. Жел 90-шылар темір торға тоғытылып, қуғынға ұшырады. Алаңдағы аласапыранға қазіргі Түркістан өңірінен 300-ге жуық жас қатысқан. Жеңіс Сәтбаев Абай ауылының тумасы, 2-ші топ мүгедегі. 1986 жылы Алматыдағы ауыл шаруашылығы институтының 1-ші курсында оқыған. Қазақстанды қазақ басқарсын деген жастардың талабын қолдап алаңға барған. Алайда бейбіт шерудің шырқы бұзылып, мұздай қаруланған жасақ жастарды жаншып тастағанын айтады. Кім білсін, бір бұзақылар тас лақтырды ма, соның арқасында аналарда көтеріліп кетті. Біз төбеге қарсы тұра алмадық. Жарақат оны алғанбыз. Шашынан сөйреп ұрып атқан мен көзіме көрдім оны. 4 автобус болып ұрыпты қап барды. Ол жерде біз бір күнде отырып шықтық. Мені жаңа қамсаулан шығарды. Сөйтіп оқудан шығып кеттім соның арқасында. Іс мұнымен бітпепті. Ауылға келгеннен кейін Жеңіс Сәтбаев 2 жылға дейін үй қамақта полицияның бақылауында болған. Желтоқсанның ызғары отбасы мүшелерін де қарып өткенін айтады. Әкесі партиядан шығарылса, мектеп директорының орынбасары болған анасына да қысым жасалған. Өзінің баласына тәрбие бере алмай жүрген адам 2,5 мың оқушыға не тәрбие бере алады? Не мұғалімдіктен шығарылсын деді. Тағы біреулері жақтап атыр, ол күшті математик деп, сонымен ең соңында жаңағы жазаланушы деп сөйдеді, соған сөз береміз деді. Мұғалімдіктен шығарсаң шығарыңыздар дедім, бірақ системадан шығаруға ақыларыңыз жоқ. Маған 5 жыл оқып, мен дипломды сіздер берген жоқсыздар маған. Дипломды өз еңбегіммен алғам. Орыс қазағына қайсы болса да істей беремін дедім. Сонымен қойды. Ауылда 3 жылда еңбек еткен Жеңіс Сәтбаев кейін темір жолдың оқуын бітіріп алған. Абай ауылындағы кәсіптік колледжде көлікке техникалық қызмет көрсету мамандығы бойынша сабақ берген. Бірақ қазір денсаулығына байланысты уақытша демалыста. Білікті маманның кәсібилігіне әріптестері де риза. Желтоқсан оқиғасы қарсаңында колледжде ашық сабақ өткізіп, Жеңіс Сәтбаевқа құрмет көрсететіндерін айтады. Керемет рөлді ойнаған кезде жаңа оқушым жылап жіберді ғой. Мен әлі есімнен шықпайды. Сол кезде Жеңіс ағайымыз қуанып, соларды көріп, өзі көзінен жас алып, сол кезде оқиғаны сезінгеніміз соншалықты, сол кезде қандай болғанын сезініп, былай не қылып отырдық. Енді ол кезде оңай болған жоқ. Әлі пенсияға біраз уақыт бар. Құдай қаласа, бірге тағы бірнеше жыл жұмыс істейміз деген үміттеміз. Мамандар желтоқсан көтерілісі әлі күнге толық зерттелмегенін айтады. Кезінде билік өз деңгейінде дәріптемегенмен, еліміздің тәуелсіздік алуына бірден бір түрткі болған қанды да қастерлі оқиғаға халық өз бағасын әлдеқашан беріп қойған. Оқиға куәгерлері желтоқсан оқиғасына жаңа көзқарас қажет дейді. Желтоқсандықтарға енді үкімет билігі кішкене өзіне көңіл бөлсе екен деп ойлаймыз. Мысалы үшін үлкен қалаларда желтоқсаншыларға көңіл жақсы бөліп жатыр өзі. Бізде де сол көңіл бөлсе екен деп өзіміз ойлаймыз. Желтоқсан қатысқан үшін деп жылына бір рет берілетін бір сыйақысы. Курортқа бір рет путевка беріледі. Соны қолданып жатырмын. Таңге түскен жара жазылады, ал жанға батқан қайғыны кім емдейді? Қанша уақыт өтсе де желтоқсанның жаңғырығы жадымызда мәңгілік сақталады дейді оқиға куәгерлері. Түркістан өңірінің желтоқсан оқиғасына 300-ге жуық жас қатысып қуғын көрген. Оның ішінде 21-і түрлі дене жарақатын алып зардап шеккен. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Қуаныш Әбуов, 24 кезет, Түркістан облысы. Қымбатты көрермен, ескере жүріңіз. Ауа райының қолайсыздығына байланысты 5 облыста көліктердің жүруіне шектеу қойылды. Қазір Алматы, Түркістан, Атырау, Жамбыл және Жетісу өңірлерінде жол нашар көрінгендіктен қозғалыс қиындаған. Бұл аймақтарда қар аралас жауын жауып, боран соғып тұр. Қазір жолдарды тазалау мен қар құрсауында қалып қойғандарды құтқару үшін 252 арнайы техника жұмылдырылды. Ал Түркістан және Жамбыл облыстарының автожолдарындағы авариялық құтқару жұмыстары аяқталды. Қабылданған шаралардың арқасында қар құрсауында қалған автокөліктерден 5000-нан астам адам эвакуацияланды. Қазіргі уақытта Жамбыл, Түркістан, Абай және Жетісу облыстарындағы республикалық маңызы бар жолдардың 5 учаскесінде және облыстық маңызы бар жолдардың 4 учаскесінде автокөліктің барлық түрлері үшін қозғалыс жабық.
Батыс Қазақстан облысында ауыл халқын таза ауыз сумен қамтуда ауқымды істер атқарылып жатыр. Тек биылдың өзінде өңірде 50-ге тарта елді мекенге су құбыры тартылуда. Кеше Теректі ауданы Пойма ауылының тұрғындары да тіршілік нәріне қол жеткізді. Орал өңірінен әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелейді. Теректі ауданына қарасты Пойма ауылының тұрғындары бұл күнді көп күтті. 2021 жылы басталған құрылыс былтыр аяқталуы тиіс еді. Алайда түрлі себептермен бір жылға шегерілді. Енді мейірді қандырар мөлдір су барлық көшеге әр үйге барып тұр. Ауыл ішінде 18 шақырымда жер асты құбыры тартылған. Құрылыс құны 558 миллион теңге. Көбі құдық қаздырып, жаңадай қиналып, немесе алыста тұрған құдықтан су таситын еді. Қазір енді бұл өте жақсы, қуанышты жаңалық деп есептеймін өзім. Өз басым шынымен де қуанып жатырмын, себебі біздің ауылымыз күннен күнге көркеюде. Күні кеше ғана тек жаңа мектеп ғимараты есігін айқара ашқан болса, енді бүгін міне су құбыры келіп жатыр осы тәуелсіздігіміздің мерекесінде. Батыс қазақстандықтарды сапалы ауыз сумен қамтуда ауқымды істер атқарылмақ. Тек биылдың өзінде өңірде 47 елді мекенге таза су құбыры тартылуда. Біздің президентіміз халықты 100% ауыз сумен қамтуды тапсырған еді. Қазіргі таңда біздің ауданымызда 8 елді мекенде осындай су құбыры құрылысы жүргізіліп жатыр. Осы жобалар іске қосылғанда ауданымыздың елді мекендері 70% сумен қамтылатын болады. Мақты өңірлер ел дамуының драйвері жобасы аясында ауылдарды ауыз сумен қамтуға өңірде биыл 6 миллиард теңге қаралған. Таза су желісі тартылып жатқан 47 ауылда 33 мыңдай халық бар. Соның нәтижесінде облыс тұрғындарының 95% орталықтандырылған су құбырына қосылмақ. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, Эльдар Аюпов, 24 кезет. Маңғыстауда 3-1 кен орнын жобалау жұмыстары аяқталды. Соның біріне келер жылы теңіз платформаларын салу жоспарланып отыр. Қаламқас теңіз кен орны жылына 4 миллион тонна мұнай өндіруге мүмкіндік береді. Шалғайдағы өңірде мұндай жобалар алғаш рет жүзеге асып жатыр. Құрылысы кезінде 2000 жұмыс орны құрылмақ. Ақтаудан тілшіміз Талғат Исламұлы баяндайды. Маңғыстаудың қазба байлықтары картасында Қаламқас теңіз, Хазар және Әуезов кен орындары пайда болды. Инвестициялық жобалар өңірдің ғана емес, Қазақстанның экономикалық әлеуетін арттыруға сүбелі үлесін қосады. Оларды қазақстандық және шетелдік инвесторлар жүзеге асыруда. Қаламқас теңіз жобасы аясында 300-дей адам жұмысқа алынады. Кен орнында 81 миллион тонна мұнай қоры бар. Каспийден 64 шақырым жерде металл конструкциялардан теңіз платформалары салынады. Проект очень важный, поэтому прошу отнестись с большой ответственностью. Жоба еліміз үшін аса маңызды. Оған үлкен жауапкершілікпен қарауды сұраймын. Мемлекет басшысы ел экономикасына инвестициялар тарту жөніндегі жұмыс тиімділігін жақсарту шаралары туралы жарлыққа қол қойғанын білесіздер. Осы жобаларға біліктілігі жоғары жергілікті мамандарды тартуға, қосымша даярлау үшін барлық жағдай жасайтын боламыз. Қаламқас теңіз, Хазар және Әуезов кеніштерін игеру жөніндегі жоба шеңберінде 6 миллиард ақш доллары көлемінде тікелей инвестиция тарту көзделіп отыр. Оған стратегиялық серіктес ретінде Ресейдің мұнай компаниясы қатысады. Огромный проект. Бұл жобалардың ауқымы кең. Олардың құрылысы кезінде мыңдаған жұмыс орны орылады. Жоспар бойынша жаңа кен орындары 2028 жылдың 4-90-ында немесе 2029 жылдың 1-90-ында өз жұмысын бастайды деп күтіледі. Осылайша таяу жылдары Маңғыстауда ашылатын жаңа кәсіпорындар өңір әлеуетін арттырып, жұмыссыздықпен күреске тың серпін бермек. Айта кету керек, инвест жобаларды жүзеге асыру кезінде еліміздің экологиялық заңнама талаптарының бұзылмауы ерекше назарда ұсталады. Талғат Исламұлы, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, 24 кезет. Астана опера Біріккен Араб Әмірліктеріне гастрольдік сапармен барды. Мемлекеттік опера және балет театрының әртістері Дубай фестиваль хорус шығармашылық ұжымымен бірге Гендельдің Месия ораториясын сахналады. Отандық өнерпаздар мұнымен шектелмей Чайковскийдің Щелкунчик балетін көрермен назарына ұсынды. Дубайдан әріптесім Бибігүл Нысанбай сөз алады. Арабтардың дәстүрлі доу атты қайығына ұқсатып салынған бұл Дубай опера 7 жыл бұрын Пласида Доминго алғаш опера орында ашып берген. Содан бері бұл театр сахнасында әлемнің кіл мықтылары өнер көрсетеді. Бүгін Дубай көрермендері қазақстандық балет тамашаламаққа асықты. Астана операның Дубайда бұл алғаш рет өнер көрсетуі. Қазақстандық балет труппасы хореограф Юрий Григоровичтің қойылымындағы Петр Чайковскийдің Щелкунчик балетін ұсынды. Маридің партиясын Айгерім Бекетаева, Мадина Өнербаева және солист Шұғыла Әдепхан орындап шықты. Щелкунчик ханзада рөлінде Бахтияр Адамжан, Еркін Рахметуллаев және Данияр Жұматтаев. Қазақ өнерпаздары Дубай сахнасына жан бітірді.
Her bir kartina ötken sayın duğal şapalakpen koşamet dep jatır. Bizim teatr bul spektaklimen İspanya, İtalya elderinde bolgan. Biz hazır Dubai Opera'da öner körsetip jatırmız. Bul Dubai Opera'da öner körsetimiz biz üçün öte mağızı zor, ülken mertebe. As Dubai Opera, we are extremely grateful. Biz Astana Opera мен ынтымақтастық орнатқанымызға өте қуаныштымыз. Шылкунчик балетін қойған әлемдегі ең жақсы труппалардың бірі деп санаймыз. Сондықтан арнайы шақырту жасадық. Осы 3 күндік қойылымға 10 мыңнан аса көрермен жиналып отыр. Шылкунчик әлем сахнасында ғасырдан аса қойылып келе жатқан шығарма. Жақсы мен қуанышқа үміт сыйлайтын ғажайып атмосфера, әсерлі сюжет желісі, сиқырлы музыка көрерменді бірден ақ баурап алады. Қойылымды музыкалық сүйемелдеген отандық танымал маэстро Абзал Мұхиддин жетекшілік еткен симфониялық оркестр. Because for me the Nutcracker is something I watch every year. Сахнада қар жауып найзағай жарқылдағандай көрінетін бейне эффекті маған қатты ұнады. Шылкунчик балетін бұрын да көргенмін, бірақ бұл қойылым шынымен де жоғары деңгейде жасалған деп ойлаймын. It's a fantastic performance. Мен хореографиядан ләззат алдым. Труппа ғажап биледі. Ал костюмдер әдемі болды. Жарықтандыру әрбір би мен костюм бөлшектерін тамаша көрсетті. Залда ине шаншар орын жоқ. Билеттер толықтай сатылып кеткен. Ең алғашқы күні Гендельдің Мессиясында көрермен осындай қошеметпен қарсы алған болатын. Қазақстандық труппаның гастролі 4 күнге жоспарланған, 17 желтоқсанға дейін жалғасады. Бибігүл Нысанбаева, Ералы Тілеуіш, 24 KZ, Дубайдан. Әзірге осы жаңалық күтіңіз.